күн, достар! Қызықта тартысты кім мықты сайысына келген топтармен танысып алайық. Олай болса, достар, Нарынқолдың намысшыл қыздарын ортаға шақырамыз. Ортаға шығатын Тұмар және Хан Тәңірі қызғалтақтары! Хан Тәңірі қызғалтақтары, Тұмар, алаңымызға қош келдіңдер. Көңілкелерің жақсы ма? Да! Алдымен Адина, Хан Тәңірі қызғалтақтарымен танысып алайық. Фатима, 10 жасқа, қолөнер үйірмесіне қатысады. Әмина, 10 жасқа, болашақ дизайнер. Толжан, 8 жасқа, ән айтып би билегенді ұнатады. Нұрай, 7 жасқа, сабақ үлгерімі өте жақсы. Біздің ұран. Ежелден жеңілмеген қазақтың қыздарымыз, жеңіс біздің әр қашанда әніміз. Сен тұр, мен айтайын дейтұғын, сайдың тасын айдайын келдік бәріміз. Пақ-пақ-пақ-пақ-пақ, не деген ұран, не деген міне ойыншылар, жарайсындар. Не деген сенімділік, көздер жанып тұр ғой шіркін, ай міне. Нарынқолдан қош келдіңдер балалар. Біз сендерді асыға күттік. Мен Мұқағали атаның өлеңдерін білемін. Бір шумағын оқып берші бізге. Шеше сен бақыттысың, шеше сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Ой, жарайсыз, жарайсыз. Жарайсыз. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сендер сияқты балалар жатқа білмейді екен. Бұның өзі біліктілік, жарайсындар балалар. Адина, топтарды қолдауыңа рахмет. Ал енді біз Тұмар тобымен танысып алайықшы, Тұмар. Ал өздеріңді таныстыра кетіңдер. Кәусар, 10 жаста, өскенде заңгер болғысы келеді. Жанару, 10 жаста, арманы актриса болу. Сезім, 9 жаста, ұстаз болуды армандайды. Дария, 7 жаста, болашақта дәрігер болсам дейді. Біздің ұран. Біздің топ Тұмар, әсемдікке құмар, түрлі өнер көрсетіп, білектерден шығар. Бүгінде ойын ережесін бұзуға болмайды, араларында заңгер бар екен болашақ. Рахмет, қыздар, сәттілік, ойындарың жеңіспен аяқталсын. Екі топпен де таныстық. Қатысушыларға сәттілік тілеп, сайыстың жалпы ережелері туралы айта кетсек. Кім мықты сайысы үш айналымнан тұрады, әр айналымда ұпай жинау ережелері әр түрлі. Сонымен қатар ойын ережелерін көрсетіп, сайыстың әділ өтуін қадағалайтын төрешілеріміз бар. Дамир және Айдос. Ал енді, достар, ортамызда екі төреші. Біз алғашқы сайысымызды бастаймыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің алғашқы айналы бәйге! Бәйге. Қатысушылардың ептілігімен жылдамдығысын алатын бұл кезеңде екі топтың ойыншылары резеңке атқа отырып, межеге дейін секіріп барып келуі шарт. Сайысты бірінші аяқтаған топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Сайыскерлер, ойын режесі түсінікті ме? Дайынсыңдар ма? Онда сендерге сәттілік тілейміз және сайысымызды бастаймыз. Кім мықты, кім епті, алға бастандар! Ал екі топтың қыздары резеңкатқа жайғасып жатыр. Көрдіңіздер ме? Аттың белі өте ұзын ат. Аттың шабысы қыздарға байланысты болмақ. Хан Тәңірі қызғалтақтары бірден алға ұмтылды.
Қарсыластары әзірге бір орында тұр. Қыздар бірдей әрекет етпесе аттың шаба қоюы қиын. Жоқ, әзірге шаппай жатыр. Міне, кішкене-кішкене жылжу бар алға қарай. Жанкүйерлерде балаларға барынша түсіндіруде. Қыздар атты қаншама қамшыласа да аттары жүрер емес. Фатима бастаған топ біртінде балға жылжып барады. Ал Тұмар тобы бір-бірімен орындарын алмастыруда. Мүмкін сонда ғана алға жылжу болатын шығар деген үміт болса керек. Ол жаста қыздарға қалай жүру керек екендігін түсіндіріп жатыр. Әрине оңай емес. Дегенмен де екі топта да алға жылжу бар. Аз ғана қалды, міне. Қан тәңірі қызғалтақтары белгілеген межеге жетті. Енді артқа қарай қайту керек. Тұмар тобы әлі де бір орында тұр. Қап не істемек керек енді? Жай секіре бергеннен аттың жүрмейтіні белгілі. Тұмар тобына қайтпек керек. Қарсыластары межеге жетті. Енді артқа қайтамыз. Жақсы, жақсы, қыздар. Межеге жеттіңіздер, енді артқа қарай қайтыңыздар. Ал міне мына жерде Тұмар тобының аттар мүлдем жүрер емес. Секіреді, секіреді, қамшылайды, ұрады, болмай жатыр. Уақыт өтуде. Ал қан тәңірі қызғалдақтары мәреге қарай бет алған сәті. На, қарандаш, мені тартсаң қашып, бұлай тарт, тарт, бұлай тарт. Бірдей сегіз қарай. Ол жаста шыдамай жатырау. Ана жақтан Адина да бір орында тұра алмай, ары, бері жүгіріп жүр. Өйтіп-бүйтіп Тұмар тобыда белгілеген межеге дейін жеттау әйтеуір, а? Ал қарсыластары мәреге қарай қайтып барады. Ойын қызық өтуде. Бір орында секіріп тұрған сияқты. Қыздар, жай ғана секіріп тұрған сияқты. Бұл жерде кішкене болса да бірдей қимылдау керек, сонда ғана алға қарай жылжиды. Бірдей қайталаңдар, бірдей қайталаңдар деп жатыр. Ол жаста көрсетіп жатыр, болмай жатыр бірақ. Міне-міне, енді, о, қан тәңірі қызғалдақтарының. Аттар енді алға қарай жылжи бастады. Жарайсыңдар, бірдей қозғалғанның міне пайдасы. Енді Тұмар тобына да артқа қайту керек деп ойлаймын. Тұмар тобы міне, межеге жеттіңіздер ғой, енді артқа қайта қойыңыздар. Жанкүйерлерді Тұмар, Тұмар деп қолдау білдіруде. А, мына жерде міне, қан тәңірі қызғалдақтар тобы мәреге жетуге аз ғана қалды. Бұл ойынды бірінші аяқтайтын осы қан тәңірі қызғалдақтар тобы болу керек. Болмаған екен Олжас біртіндеп түсіндіріп жатыр. Сен де секір, сен де секір, бәрің де секіріңдер деп. Мәреге жетер сәтте неге аттары жүрмей қалды мына жерде? Ойын негізі қызық өтуде, уақыт өтіп жатыр. Ал бірақ мәреге әлі жеткен ешкім жоқ, аз ғана қалды. Қан тәңірі қызғалдақтары тобы негізі ептеген. Ата-аналар күліп жатыр қыздардың ойынына. Я, қан тәңірі қызғалдақтар тобы мәреге жетті деп есептейміз міне. Ал Тұмар тобы қайталмай бір орында секіріп тұр. Ох, міне. Ой, аттар енді жылжыды. Жарайсыңдар. Көмекшілер келіп, Адинадай қосылды барлы. Қалай секіру керек екенін үйретіп жатыр.
Олжас шыдамай кетті ғой, аттың тізгінін өз қолына алды. Ал Олжастың. Қазір екпінін көреміз. Жақсы, жақсы. Олжат ат тізгініне отырғаннан кейін аттары жүре бастады. Міне, осылай екен ғой. Бұл жерде Олжас қана жетіспей тұр екен ғой. Әйтпесе, бірінші келер мет кім білер еді. Бұл ойынымызда енді аяқталды. Бірінші айналым аяқталды. Жарайсыңдар. Олжастың да яқшар шақ қалды. Ал мені достар, жабылып жүріп бірінші айналымды аяқтадық ау. Қиын сайыс болды. Ұпайсандарына кезек берейік. Экранға назар салайық. Алғашқы айналымда өздеріңіз көргендей тұмар тобындан 5 ұпай. Хан тәңірі қызғалдақтарында 10 ұпай. Ал тұмар, аман есен жеттік ау мәреге. Ыстық болып кетті ғой. Мына ат жүрмей ма, әлде сендер жүрмедіңдер ма? Не кедерік болды? Бірлесе жұмыс істеу керек екен, және ептілік пен жылдамдық керек. Мына аттарыңа жем беріп тұру керек сендердің. Әлде шөлдеген мына ат. Қанша қамшыладым, әрең жүрді ғой. Қалай, ұнады ма? Иә, ұнады. Келесі сайысқа сәттілік тілеймін. Рахмет. Хан тәңірі қызғалдақтарым, сендерге бұл сайыста жеңуге не көмектестім? Жылдамдық пен ептілік көмектесті. Тағы да? Бірлік көмектесті, және сіздер көмектестіңіздер. Жақсы. Енді келесіде біз көмектеспейміз сендерге. Ал енді екінші айналымға көшейік. Пойыз күнделікті жолаушылар тасымалдайтын көлік. Ал оның тарихына келсек, елімізде 1929 жылы 19 шілдеде алғаш рет пойыз рельске тұрды. Мерекелік пойыз Түркістан, Сібір темір жолы құрылысының аяқталуымен және ел астанасы Қызылордадан Алматыға көшуімен байланысты болды. Бұл деректермен бекер бөлісіп тұрғанымыз жоқ, себебі келесі кезең пойыз. Пойыз. Бұл сайыста алғаш ойыншы қолындағы допты түсірмей, кедергілер арасымен жүгіре отырып, белгілеген межеге дейін барып келу керек. Кейін ойыншылар ретімен сайыс біткенше қатар қосылып отырады. Ойынды барлығы бірге аяқтайды. Бірінші келген топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Кім мықты бекетінде біздің пойыздарымыз сақадай сай тұр жүруге? Оның шарты сендерге түсінікті ме? Да! Дайынсыңдар ма? Да! Ендеше сайысымызды бастайық. Кім мықты, кім епті, алға! Екінші айналым басталды, қыздар қарап тұрмай бірден ойынға кірісіп кетті. Дария мен Нұрай бір дейін межеге жүгіріп барып келді. Енді оларға сезім мен тоқ жан қосылды. Әзірге екі топта бір-бірінен қалса реме, жарайсыңдар қыздар. Дегенмен тұмар тобы қалып қойды ма? Жоқ, қалған жоқ, қатар келе жатыр екен. О, жақсы. Ал қан тәңірі қызғалдағы мәреге. Асығып баратына жерде. Көршінші ойыншы қосылды. Әзірге тең дәрежеде келе жатыр. Кім бірінші келеді? Жанкүйерлердің міне қолдауы. Қыздар асығып барады. Құлап асығамыз деп құлап кетті ау қабат деген ай. Әлде уақыт бар. Артта ойыншылар, қарсыластар қалып қойды дегенмен де жүгіруіміз керек. Міне мына жерде қан тәңірі қызғалдақтар тобы бірінші келді. Ал екінші айналым қалай болды екен, төрешілерге сөз береміз. Бұл жерде мәресіздігін бірінші болып кескені маңызды емес. Себебі екі топ та ережені бұзды. Онда ұпай сандарына кезек берейік. Екінші айналымның нәтижесі бойынша екі топта да 5-5 ұпайдан. Мықтыларды анықтайтын шешуші кезеңге де келдік. Балалар, пингвиндердің 18 түрі бар. Олардың 11-і қызыл кітапқа енген. Пингвиндердің ішіндегі ең ірісі император пингвині. Оның бойы 120 сантиметрге жетеді, ал салмағы 20-45 килограммды құрайды. Балалар, пингвиндер туралы бекер айттырған жоқпыз. Үйткені біздің келесі айналым пингвин!
Пингвин. Бұл сайыста ойыншы екі аяғымен допты қысып алып, кедергілер арасымен жүгіре отырып, межеге дейін барып қайтуы керек. Ойында бірінші аяқтаған топқа 10 ұпай, қалыс қалған топқа 5 ұпай беріледі. Сұлу қыздар, сендерге ойын шарты түсінікті ме? Да! Дайынсыңдар ма? Да! Ендіше сайысымызды бастайық. Кімікті, кімікті, алға! Қызықты сайыс енді басталды. Қыздардың ептілігін көретін боламыз. Әзірге ойын тең дәрежеде өтуде. Міне Нұрайым зымыр аппарат жан жағына қарар емес. Сезімде бәрін салуда, әлі уақыт бар. Бұл сайыста қай топ жеңіске жетеді екен? Топты бір жоғалтып, қайта келе жатқан сәті. Қыздар жарайсыңдар, бірінен соң бірі алып, қазір міне ойынды жалғастыруда, жақсы. Уақыт өткен сайын, қой, әттеген ай, мына жерде добын сырып алды, уақыт жоғалтып алды. Оған хан тәңірі қызғалтақтардың қыздары қарай ма? Жоқ, қарамайды әрине. Осы сәтті пайдаланып, оларды алға зымырап жүгіріп бара жатыр, жақсы. Жанкүйерлер де мына жерде тағат таппай, ортаға өздері шыққысы келіп отырғандай. Тоғжан допты қайта-қайта түсіріп алып жатыр. Осы сәтті пайдаланып қарсыластар алға осып кетті. Тоғжанның добы икемге келер емес. Ал бұл жолы. Тобар тобының ойыншылары. Ойынды жылдамда тау отырып, бірінші аяқтауға аз қалды. Міне бірінші аяқтады. Жарайсыңдар. Үшінші айналымның ұпай сандарына кезек берейік. Хан тәңірі қызғалтақтарында 5 ұпай. Ал тұмар тобында 10 ұпай. Біздің сайыс алаңы кім мықтыны анықтайтын болғандықтан біздің төрешілер қосымша тағы да бір кезеңді ұйымдастырады. Біздің шешуші айналым кім жылда? Дайсыңдар ма? Да! Ойын шарты түсінікті ме? Да! Ендеше сайысымды бастайық. Алға! Қыздардың ептілігін көретін боламыз. Әзірге ойын тең дәрежеде өтуде зымыр аппарат. Қыздар жарайсыңдар, бірінен соң бірі алып, қазір міне ойынды жалғастыруда, жақсы. Артта ойыншылар, қарсыластар қалып қойды дегенмен де жүгіруіміз керек. Тобар тобының ойыншылары жан жағына қарар емес, бірінші аяқтады, жарайсыңдар. Міне құрметті көрермен, бүгінгі ойынымыздың ең бір қызық сәттеріне куә болып отырмыз. Қазір міне Хан тәңірі мен тұмар тобының ең бір қызықты сәттері деп айтуға болады. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай, тұмар тобы барынша өзінің ептілігін танытуда. Міне қыздарды қараңыздар, шармен қалай жүгіріп келе жатыр. Енді барынша бүгінгі ойынға дайындықпен келді. Екі топта көрдіңіздер, екі топтың ойынын дегенмен де аз ғана қателіктер кетіп, бірақ балалардың да қыздардың да ойыны тап тамаша көріп отырмыз. Дән ризамыз көрермендер де, ата-аналар да. Мына жерде көрдіңіздер, шармен құлап кетіп жатыр, артта кетіп қалып жатыр. Әрине ойын оңай емес, дегенмен де екі топта өте бір жақсы дайындықпен келді деген ойдамыз. Қосымша сайыста жеңіске жеткен Томар тобы! Жеңістерің құтты болсын балалар. Таза еңбекпен алдыңдар балалар. Қанжығасына 25 ұпайды еншілеген кім мықты сайысында бақ сынап күш пен бірліктің үлгісін көрсеткені үшін Хан тәңірі қызғалдақтары тобы марапатталады. Балапан арнасының атынан кім мықты сайысы қатысушыларына естелікке 9 құмалақ ұлттық ойын ұсынады. Ал енді бүгінгі сайыста жақсы өнер көрсетіп 30 ұпаймен алға шыққан тұмар тобына қошемет ұрамыз. Сендерге де алғыс хат. Кім мықты сайысында бақ сынап жеңіске жеткен үшін тұмар тобы марапатталады. Жеңістерің құтты болсын. Сендерге де балапан арнасының атынан ұлттық ойын 9 құмалақты ұсынамыз балалар. Сыйлықтарың құтты болсын. Жеңістен жеңіске жете беріңдер. Кішкентай достар,
біздің кім мықты сайысын жібермей көріңіздер. Әзірге сіздермен қимай-қимай қоштасамыз. Сау болыңдар!